Көрме аясындағы алғашқы келісімдер бекітіліп те жатыр. Қуантарлығы, мол қаржысын Қазақстанға құюға ниет білдіргендер көп. Мәселен, Еуразиялық қайта құру және даму банкі еліміздегі екінші күн электр станциясын салуға инвестиция салмақ. Менің ойымша Қазақстан президенті, үкімет және халық осы күнге жеткен жетістіктермен қуана да, мақтана да алады. Дей тұрғанмен, мойынға жүктелген міндет жеңіл емес. Ал болашақтың энергиясы мен жасыл экономика төңірегіндегі тақырыптар өзектілігін жоғалтқан жоқ. Бүкіл әлем Қазақстанның қайта қалпына келетін энергия көздерін дамыту бойынша аймақтың көшбасшысына айналуын күтіп отыр десем артық айтқандық болмас. Еуразиялық қайта құру және даму банкі бұл процестің құрамдас бөлігіне айналғандығын мақтанышпен айталады. Осылайша Қазақстандағы екінші күн электростанциясы қуаттылығы 50 мегаватт болатын Бурное Солар 2 бойынша келісім шартқа қол қойдық. Бұл әрине басқа инвесторларға да үлгі болуы керек.